Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Түлкібас ауданы Тұрар Рысқұлов ауылының бүлдіршіндері балабақшаға барып қуанышқа кенелді. Ауылдан бой көтерген мектепке дейінгі мекеме балапан бағдарламасының жемісі. 150 балаға шақталған. Нысан құрылысына 36 миллион теңге жұмсалған деп хабарлайды тілшіміз Гүлмира Оңласбек. Баласын жетектеген ана немересін ерткен әженің бүгін қуанышында шек жоқ. Әлеуметтік нысандарды көбейту мәселесі қай кезде де өзекті. Бұл нысан балапан бағдарламасының берген жемісі. Балабақша біздің округте осы 9-шы балабақша ашылып атқанына Құдайға шүкір. Мына президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің балапан бағдарламасында айтқан еді. 2017 жылға дейін барлық елді мекендерде балабақша болады деп. Мінекі соны жүзеге асып атқан жағдайы. Жаңа ғимаратта үлкен ыңғайлы балалар бөлмесі, жатын орын және барлық заманауи құралдармен жасақталған медицина бөлмесі де қарастырылған. Ең бастысы бөбектерді білікті мамандар тәрбиелейді. Қазір мұнда 22 адам екі қолға бір күрек тапты. Басқа балабақша, болашақта болатын балабақшаларды менікіндей болсын деп, маған қара деп айқайлап көрініп тұр. Сырт көрінісінің өзі оқыптылықты көрсетіп тұр. Балдарымыздың болашағын көрсетіп тұр. Бүгін бүлдіршіндеріміз осы бір тамаша ғимаратқа, балабақшаға қадым жасайды. Айта кетейік, балапан бағдарламасы аясында ауданда жекенің меншігіне өткен балабақшалар мемлекетке қайтарылды. Тұрғын үй кешендерінің бірінші қабаттары бөбектер үйіне қарай ыңғайластырылып жатыр. Жекеменшік балабақшалардың саны артты. Осындай іргелестердің арқасында аудан бүлдіршіндерін балабақшамен қамту деңгейі 80%-ға жетті. Түлкібас ауданынан Гүлмира Оңласбек, Нышанбай Құлсейітов, оңтүстік ақпарат.